Әрі қарай ойыссақ, Павлодар облысында ауыр қылмыстар саны азаюда. Облыстық прокуратураның мәліметінше өткен жылмен салыстырғанда жалпы қылмыс саны 16%-ға азайыпты. Сонымен қатар халық қатты зардап шегетін алаяқтық фактілері қысқарған. Атап айтқанда, адам өлтіру деректері 14,13%-ға, алаяқтық 29%-ға, оның ішінде интернет алаяқтық 44%-ға азайған, сонымен қатар бопсалау 27%-ға төмендепті. Преступление против половой неприкосновенности детей на 32%. Балаларға қатысты қылмыс саны 32%-ға азайды. Алаяқтыққа тоқталсақ, осы уақытқа дейін 44 жағдай тіркелген. Жалпы 55 миллион теңге шығын келтірілген 6 адамнан тұратын топ құрықталып, бас бостандығынан айырылды. Хотелось бы отметить, что авария на ТЭЦ Кибастузе стала потрясением для всей страны. Прокуратура құқық бұзушылықтың алдын алу бағытында да амал шаралар жүргізіп жатырмыз, деді. Арнайы кеңес жол көлік оқиғаларының алдын алу және есірткі саудасына қарсы бірқатар түсіндірме жұмыстарын жүргізген. Есірткі заттарының саудасын ауыздықтау мақсатында жастар көп қолданатын әлеуметтік желілер арқылы ағартушылық роликтерді таратылған. Сонымен қатар қылмыстық қудалау, сот өндірісі және жазаларды орындау саласында қадағалау құралдарын пайдалану арқылы азаматтардың конституциялық қорғанысының қамтамасыз етілуі қарқынды екендігін де жеткізді. Отменено свыше 90 постановлений. Біздің араласуымызбен істерді тоқтату жөнінде тергеушілердің 90-нан астам қаулысы бұзылды. 116 іс бойынша тергеу мерзімінің тоқтату туралы 59 іс бойынша келісімге қарсылық білдірілді. Зан бұзған 50-ге жуық құқық қорғау мекемесінің қызметкеріне шара қолданылды. 50 сотрудник правоохранительных органов. Сонымен қатар прокуратура 171 мың гектар жер телімі бойынша заң бұзылғандығын анықталған. Олардың 161 мыңы қолданылмайтын жерлер. Осылайша 58 мың гектар жерді мемлекетке қайтарған. Мерами надзора защищены право около 6000 предпринимателей. Сонымен қатар қадағалау шаралары бойынша 6 мың кәсіпкердің құқығы қорғалды. 3 заңсыз тексеріс, 20 тыйым шарасы, 49 әкімшілік өндіріс тоқтатылды. Пресечено 2030 неправомерных проверок. Осылайша кәсіпкерлер 1 миллион теңгеге жуық заңсыз айыппұлдан босатылған. Прокурор кәсіпкерлік саласындағы жүйелі мәселелер қадағалауда екендігін айтты. Жанасыл Серікбол, Дәулет Қошқарбаев, ЕРТІС Ақпарат.